Армысыздар, арнай эфирінде арнай шығарылым. 24 кезет тілшілері әр жарты сағат сайын елдегі қалыптасқан жағдайды баяндап, шынайы әрі нақты ақпарат береді. Аймақтардағы ахуал біздің назарымызда. Елдегі жағдайға байланысты қазір кезекті орталық коммуникациялар жанындағы брифинг берейік. Мақпал. Армысыздар, құрметті әріптестер, құрметті көрермен, республикалық ақпараттық штаб өз жұмысын әрі қарай тікелей эфирде жалғастырады. Дәл қазір бізбен бірге тікелей байланыста Қарағанды облысы әкімінің орынбасары тікелей эфир байланыста бар. Добрый день, уважаемые коллеги, уважаемые телезрители. Республиканский информационный штаб продолжает свою работу в прямом эфире. С нами на прямой связи заместитель акима Карагандинской области Бауыржан Көңірбаевич. Бауыржан Көңірбаевұлы, сөзіңізде. Қайырлы күн, құрметті көрермендер. Жалпы қазіргі уақытта Қарағанды облысындағы су тасқыны жағдайы тұрақталды. Бірлескен қимылдың арқасында біз су тасқынын төтеп беру үшін барлық шараларды қолдана алдық. Әрине, штаттан тыс жағдайларда болды. Биыл судың көп болуына байланысты Шерубайнура су қоймасы арқылы 256 миллион текше метр су өтті. Самарқан және Ынтымақ қоймалар арқылы 450 миллион су өтті. Мұндай су көлемі соңғы рет 2017 жылы тіркелген болатын. Өңіріміздің бүгінгі күні барлық 237 гидротехникалық құрылыстары жұмыс істеп тұр. Қажетті су көлемімен толтырылған. Шет ауданының Таңатпай су қоймасы бақылауда тұр. Біздің ауылдарды су баспау үшін облыстық маңызы бар үш жолды өзіміз бұзуға мәжбүр болдық. Олардың екеуі қалпына келтірілді, 8 жол сумен шайылып, 4-еуі қайтадан жөнделді. Қазіргі уақытта келтірілген залалдарды есептеу жөніндегі комиссия белсенді жұмыс істеуде. Аккредиттелген ұйымның үйлерді техникалық тексеруі аяқталады. Келесі аптадан бастап біз төлемдерді бастайтын боламыз. Бұдан басқа зардап шеккендерге 100 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде бір жолғы материалды көмек көрсетілетін болады. Сатып алу немесе үй салу мәселесі бүгінгі таңда қарастырылуда. Барлық зардап шеккендерге жан-жақты көмек көрсетілуде. Осы мүмкіндікті пайдалана отырып, құрметті телекөрермендер, облысымызда 2024 жылғы су тасқыны кезеңіне дайындық барысына тоқтала кетсем, ол осы біздің республикалық жол картасы шараларына байланысты және облыстық инженерлік жұмыстар жоспарына сәйкес жүргізілді. Облыс бойынша барлығы 90-ға жуық іс-шара орындалды. 20 елді мекен аумағында шамамен 8 километр қорғаныс бөгеттері мен жалдар тұрғызылды. Өзен арналарының 45 километр су тасқыны қауіп учаскелеріне санация жүргізілді. 11 километр су бұру каналдары салынды және жөнделді. 18 километр дренаж және су бұру жүйелері тазартылды. Автомобиль жолдарының 66 учаскесінде су өткізу қабілеті ұлғайтылды. 54 су шаруашылық объектілеріне жөндеу жүргізілді. Жалпы біз барлық қажетті шараларды қабылдадық. Сонымен бірге 3765 тонна жанар жағармай, 171 тонна азық түлік, 64 мың тонна инертті материал, 189 мың дана қаптар дайындалды. Облыстың елді мекендерінің аумағынан 2 миллион 600 мың куб астам қар шығарылды. 45 километр су бұру траншеялары жасалды. 155 километр каналдар мен арықтар, 4635 бірлік су өткізу құбырлары және 440 көпір тазартылды. Әрине, көп нәрсе ауырайына байланысты. Топырақтың күзгі ылғалдылығы, тоңның терең қатуы, ақпанның жаңбыры, күндізгі және түнгі жылы температура өз әсерін тигізді. 2015 жылғы ауқымды су тасқынынан кейін жүргізілген жұмыс соңғы 7 жылда 122 елді мекенде су басу қаупін барынша азайтуға мүмкіндік берді. Негізгі су қоймаларынан қазіргі таңда жіберілетін су келіп жатқан көлеммен теңестірілді. Атап айтатын болсақ, Самарқан су қоймасынан секундына 150 текше метр, Ынтымақ су қоймасынан 300 және Шерубай Нұра су қоймасынан секундына 128 текше метр көлемінде су өтуде. Нұра және Шерубай Нұра өзендеріндегі су тасқынының негізгі шыңы 29-31 наурыз аралығында өтті. Онда 4 ауылдағы 41 тұрғын үй
елді мекендерде кетумен байланысты 43 жағдай және су басу қаупымен байланысты 20 жағдай орын алды. Қазіргі уақытта келтірілген залалды есептеу жөніндегі комиссия белсенді жұмыс істеп жатыр. Зардап шеккен халықтың тыныс-тіршілігін тезірек қалыпқа келтіру бойынша барлық қажетті шаралар қабылдануда. Еліміздің басқа өңірлеріндегі күрделі жағдайды ескере отырып, біз әріптестерімізге қолдау көрсетуге дайынбыз. Осы мүмкіндікті пайдалана отырып, біздің құтқарушыларымызға, полиция, әскери қызметкерлерге, еріктілерге, кәсіпкерлерге, мердігер ұйымдарға және әрине су тасқынына қарсы күреске белсенді қатысқан тұрғындарға алғысымызды білдіреміз. Қарағанды облысындағы су тасқыны жағдайы туралы қысқаша осы, назарларыңызға рахмет. Добрый день, уважаемые телезрители. Благодаря сплоченности мы смогли предпринять все меры, чтобы паводок прошел с минимальным ущербом. На сегодняшний день все наши 237 гидротехнических сооружений работают без сбоев, заполнены необходимым объемом воды. Из-за большого объема воды в этом году через Щерубай-Нуринское водохранилище прошло 256 миллионов кубов воды, Самаркандское и Интумакское 410 миллионов. Такой объем воды последний раз был зафиксирован в 2017 году. Чтобы не затопило наши села, мы были вынуждены сами разобрать 3 дороги областного значения. 2 из них уже восстановлены. 8 дорог было размыто водой. 4 из них привели в порядок. Поэтому пока могут возникнуть трудности с передвижениями, принимаем меры по их восстановлению в кратчайшие сроки. Основной пик паводка на реках Нура и Щерубай-Нура прошел с 29 по 31 марта, где произошло подтопление 41 жилого дома. В 4 селах 23 случая связаны с переливами и 20 случаев связанных с угрозой подтопления в населенных пунктах. В настоящее время активно работает комиссия по подсчету нанесенного ущерба. Завершается техническое обследование домов аккредитованной организации. Со следующей недели мы приступим к выплатам. Кроме того, пострадавшим будет оказана единовременная материальная помощь в размере 100 месячных расчетных показателей. Также рассматривается вопрос выкупа или строительства домов. Всем пострадавшим будет оказана всесторонняя помощь. Принимаются все необходимые меры по скорейшей нормализации жизнедеятельности пострадавшего населения. Пользуясь случаем, хочу рассказать, что подготовка к паводковому периоду текущего года велась согласно республиканской дорожной карте противопаводковых мероприятий и областному плану инженерных работ. Всего по области было выполнено порядка 90 мероприятий на территории 20 населенных пунктов. Возведено и укреплено порядка 8 километров защитных дам и валов. Проведена санация 45 километров паводкоопасных участков русел рек, построено и отремонтировано 11 километров водоотводных каналов, очищено 18 километров дренажных и водоотводных систем. Также увеличена водопропускная способность на 66 участках автомобильных дорог. Проведен ремонт 54 водохозяйственных объектов. В целом нами были предприняты все необходимые меры. Также дополнительно было заготовлено 3765 тонн горюче-смазочных материалов, 171 тонна продовольствия, 64 тысячи тонн инертного материала и 189 тысяч тонн мешкотары. С территории населенных пунктов области вывезено более 2 миллионов 600 тысяч кубометров снега. Проведена нарезка 45 километров водоотводящих траншей, очищено 155 километров каналов и рыков, 4635 единиц водопропускных труб и 440 мостов. Несомненно, что многое зависит от погодных условий, в том числе осеннее увлажнение почвы, глубокое промерзание земли, февральские дожди, дневные, ночные, плюсовые температуры сыграли свою роль. Но работа, которая проведена после крупномасштабного паводка 2015 года за последние 7 лет позволила минимизировать угрозу подтопления в 122 населенных пунктах. Конечно, были и нештатные ситуации, по которым мы обязательно проведем работу, чтобы не допустить этого впредь. В настоящее время паводковая обстановка на территории области стабилизирована.
органы управления на местах приступили к работам по восстановлению жизнедеятельности населения. Сбросы с основных водохранилищ снижены, и сбалансированы с притоками Самаркандского водоема в объеме 150 кубических метров в секунду, Интумакского 300 кубических метров в секунду и Широбайнуринского 128 кубических метров в секунду. Это все, если коротко, паводковая ситуация в Карагандинской области. Благодарю за внимание. Соңғы ақпараттарыңыз үшін алғыс айтамын. Құрметті әріптестер, құрметті көрермен, осы республикалық штабтың құрамында, ақпараттық штабтың құрамында орталық мемлекеттік органдардың өкілдері үздіксіз ақпарат таратуда атсалысуда. Бірнеше минуттан кейін соңғы ақпараттармен тікелей эфирде қайта жүздескенше. Назарларыңызға рахмет. Құрметті көрермен, сіздер елдегі жағдайға байланысты ұйымдастырылған брифингті көрдіңіздер. Біз жаңалықтарымызды ары қарай жалғастырайық. Жайық суы Уралы жұртын алаңдатып тұр. Бір тәулікте дария деңгейі 9 сантиметрге көтерілген. Қазір 7 метрге жетіп қалды. Ал қауіпті меже 8 метр 50 сантиметр саналады. Бірінші кезекте саяжайларға қатер төнет. Бүгінде өзен жайылмасында 10 мыңдай адам тұрып жатыр. Қала басшылығы тұрғындардан қауіпсіз жерге көшуін сұрап отыр. Алайда бұған кейбірінің құлақ асқысы жоқ. Сондықтан заңға сәйкес олар жарық пен көгілдір отынан ажыратылады. Бұдан бөлек Курени, Стелла, Коминтерн, Желаев аудандарын су басу ықтимал. Болжам бойынша бір апта ішінде өңірге мол су қоры келеді. Орынбор облысындағы Иракла су қоймасынан 4-ші күн қатарынан секундына 2170 текше метр су жіберіліп жатыр. Бұл кейінгі 60 жылда болмаған жағдай, алапат апаттың алдын алу үшін әр сәт маңызды болып тұр. Су тасқынан зардап шеккен Батыс Қазақстан облысына еліміздің әр түкпірінен көмек келіп жатыр. Облыс орталығында осы гуманитарлық жәрдемді қабылдау жөнінде жедел штаб құрылды. Тасқын басталғалы өңірге 260 тонна азық-түлік пен киім-кешек, тұрмыстық заттар, гигиеналық бұйымдар жеткен. Дәл қазір әріптесім Ерденбек Жылқайдарұлы бізбен тікелей байланыста. Ерденбек, армысыз, осы жәрдемді кімдер алып жатыр? Айтып өтсеңіз. Рахмет жандар, армысыз Астана, қайырлы күн қазақ елі. Соңғы 10 күнде Батыс Қазақстан облысының 6 ауданы мен Орал қаласында 600-дей үйді су алды. 7 мыңдай тұрғын эвакуацияланды. Қарға тамырлы қазақ ұлы, олардың бірқатары тума туыстарын паналаса, кейбірі өзендері арнасына түсіп, тасқынның беті қайтқан соң үйлеріне оралды. Дегенмен дәл қазір эвакуа пункттерде 1500 адам бар. Өзге өңірлерден келіп жеткен азық-түлік пен киім-кешек ең алдымен соларға жеткізілуде. Облыста гуманитарлық жүкті қабылдау жөнінде жедел штаб құрылды. Олардың мәліметінше 260 тоннадай жүк келіп жеткен. Келген көмекті шашау шығармай қабылдап, таратумен 2500 волонтерлар айналысады. Сонымен қатар Аманат партиясының жанынан да көмек келіп жетуде. Біз қазір осы Аманат партиясының ғимаратындамыз. Онда Шымкент қаласынан келген 20 тонна жүктің 3 тоннасын аудандарға аттандырса, енді қалған 13 тоннаны мінекей мынандай жәшіктерге тегін бөліп, зардап шеккендерге үлестіріп жатыр. Үйім бар еді Временко, жолдасым қайтты, үш балам бар. Үйім деген суға кетіп қалды кешенесінде, бәрі полностью суға кетті. Саман үй құлайын деп тұр уже деген, бәрі полностью суға кеткен. Сол енді қазір деген үйде тұрып жатырмын, дачада қызымның есінде. Акиматқа бардым, жазып не қылып жатырмын, тамақ не бәрін беріп жатыр ғой. Енді рахмет көп көп сіздерге де, Алла разы болсын баршаңызға. Енді осындай неге тап болып жатырмыз. Барлық тұрғындар тек қана эвапункттарда орналасқан жоқ, көбі өздерінің туысқандарына, сонымен қатар жалдамалы пәтерге де шығып кеткендер бар. Дегенмен де қазіргі таңда азық-түлік ешкімге артық болмайды. Нақты мақсатты жаңағыдай зардап шеккендерге осы көмегіміз жету үшін біздер облыстық филиалдың жанынан осылай азық-түлік себеттерін жолдаймыз. Мамандар гуманитарлық көмектің нағыз қажет уақыты әлі алда екенін айтады. Соңғы тәулікте жайық өзенінің деңгейі 9 сантиметрге көтеріліп, бүгін 690 сантиметрге жетті. Қауіпті деңгей 850 сантиметр саналады. 750 сантиметрге жеткенде саяжайларды су басады. Жалпы жайықтың жайылмасында 55 саяжай серіктестігі, бау-бақша серіктестігі бар. Онда 10 мыңдай адам тұрақты тұрып жатыр. Келесі аптадан бастап осы тұрғындарды толықтай түгелдей қауіпсіз жерге көшіру басталмақ. Азаматтық қорғаныс туралы заңның 56-шы бабына сәйкес сейсенбіден бастап жарық пен көгілдір отын азайтылады. Мендегі ақпарат әзірге осы. Астана, сөз кезегі өздеріңізде. Ақпаратыңызға рахмет. Естеріңізге сала кетейік, бізбен тікелей байланыста болған әріптесім Ерденбек Жылқайдар болды.
Солтүстік Қазақстан облысындағы Сергеев су қоймасы бұрын соңды болмаған межеге жетуі мүмкін. Таңғы 8-дегі мәлімет бойынша бөгет үстімен ағып жатқан судың деңгейі 3 метрден асып кеткен. Бұл Есіл өзенін бойлай жылжынасқан 30 елді мекемен Петропавлға қауіп төндіреді. Премьер-министрдің бірінші орынбасары Роман Скляр қаламаңындағы Тепличный елді мекенімен Бұлғары завод Заречный кенттерінде болды. Қазір қауіпті аумақтарда бөгеттер нығайтылып жатыр. Тасқынның алдын алу жұмыстарына коммуналдық қызмет мамандары, әскерилер мен еріктілер жұмылдырылған. Порядка 4 метров возможен переливы. Сергеев су қоймасының ағысы 4 метрге дейін жетуі мүмкін. Сондықтан бүгіннен бастап құрылыс және жол компаниялары негізгі жұмысын тоқтатып, тасқынға жұмылдырылады. Тасқын жағдайы қатаң бақылауға алынған. Ақтөбеде бүгін таңата 6 саяжай ұжымының тұрғындары эвакуацияланды. Қауіпсіз жерге 127 адам көшірілген. Өзен бойындағы бау-бақшаларға қарғалы су қоймасынан ағып жатқан су қауіп төндіріп отыр. Ернеуінен асуға таяған жасанды көлден секундына 350 текше метр су жіберіліп жатыр. Қарғалы өзенінің бойында 48 саяжай ұжымы бар. 300-ден астам үйде 854 адам тұрады. Су тасқынына басталғалы бері 80 жүкті әйел қауіпсіз жерге көшірілді. Айгүні жақындағандар ауруханаға жатқызылған. Бұл туралы Денсаулық сақтау министрлігінің ресми өкілі Айгерім Оразалиева мәлімдеді. Медициналық мекемелер тәулік бойы күшейтілген режимде жұмыс істеуде. 3000-ға жуық медицина қызметкері азаматтарға толыққанды көмек береді. Су алған аумақтарға 300 жедел жәрдем бригадасы жұмылдырылды. Зардап шеккендерге психологиялық көмек көрсетіліп жатыр. Жүкті әйелдер мен балалардың жағдайына ерекше назар аударылады. Мәселен, өткен тәулікте Атырау облысында Құлсары қаласынан перзентханадан 12 әйел, оның ішінде 8 перзентхана мен 5 жүкті әйел толық мерзімде медициналық ұйымдарға эвакуацияланды. 39-40 апта мерзіміндегі жүкті әйелдердің бірі жедел медициналық жәрдем көлігінде тасымалдау кезінде босанған. Құрметті көрермен, 24 кезет әр жарты сағат сайын өңірлерден үзбей ақпарат таратады. Аймақтардағы ахуал біздің назарымызда. Қазір кезекті сұхбат бағдарламасына берейік.